Баршаңызға сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Менің влогыма қош келіпсіздер. Бүгін біз жеребетеміз Нука аға мен Ағылеш жеңгенің шаңырағында. Бізде жеребе айына бір рет болады. Біз бүгін қонақтыққа ерте келіппіз. Негізі үнемі кешігіп келетінбіз ең соңынан. Бүгін ерте келіп, мұнда қайнаға мен қайнымыз футбол қарап отыр. Мұнда келіншектер өзара әңгіме дүкен құрып отыр. Қазір бірінші ет жейміз, сосын шәй. Балаларды алып келдік, Амина мен Саламатты кішкене ойнасын балалармен деп. Екі үлкен ата әжесімен қалды үйде. Ассалаумағалейкум. Жағдай жоқ қалады. Саламат кел. Саламат келе ғой, кел. Ойнай ғой, кел сен де. Қосылып ойнаны, жерге отырып ойнаны. Келе ғой, кел. Қарап алайын деп тұр ғой. Кел, танысып алып жатыр. Үйдің атмосферасын қарап, бүткілін бақылап, новый дүние. Машинада болып ішім шығарып тұрмайды деп кішкене бірінші кеше болды. Нені йоганы айтшы деймін махаббатқа. Сұрап тастадың ғой. Отзыв. Сен сұрап жатыр, неге келмейді деп ұрысып жатыр. Мен айтамын, Маған жазды сұрап. ұрысты ма ол? Үшінші рет бармай қалсаң шығарамын бұқадан деп ұрысып жатыр. Айына қанша екен? Күніне 1000 теңге ма? Армандап жүр баруды. Сендер қатырасыңдар. Дұрыс қалайсың? Күшті. Шар қалай шар? Телефон жоқ. Заказ болып па? Неге ол телефон керек? Заказ болып па? Шүкір. Аналардың ала берсін жоқ. Күшті, сен негізі өзіңе тән нишаң сол сияқты, шар сияқты. Өз нишаң ен таққан сияқты деп әңгіме бастап тұрсың. Жоқ, өзіңе шынымен келеді солай. Маған келмейді, Жоқ, сізге деген сіз немен айналыссаңыз да келесіз, Ағылеш жеңге. Арты орын беріп масқаралық. Қой. Ағылеш жеңге сықитатын сияқты ғой. Біздің үйге әйтеуір 50 жас деген іліп кетті ғой, Нукаға екеуі келді жалтыратып. Қандай қандай? Ол айына жүгіремін оған шығар. Алдында сол ойланып тұрмыз, шынымен сол жұлдызға сол өзіне келетін сияқты деп табиғатына. Барби мен Барби. Бұл Барби ма? Барби ма? Жоқ. Летний. Йога қатып қалмай? Ананы ал, ананы үстіне қойма. Алисаға. Мен Алиса қызын екі формасын қос. Не деген атқан аузын Бірталайымды ғой, е? Ой, біз етін тастамай. Бәрі болсын ғой. Тастап қойған. Аққасы жаңқапалда балдар емдейді ғой, да? Қинап тұрған ғой, басында алма. Нукаға мен Ағылеш жеңгенің құтты шаңырағындамыз. Бүгін жеребе бізде. Қазір ет жейміз. Міне залға шай жасап қойған. Арғы бөлмеге қазір ет жейтін боламыз. Ағылеш жеңгенің дәмді дастарханы қараңыздар, керемет. Қазір еттен кейін бәріміз күштілеп әңгіме дүкен құрып отырып шай ішетін боламыз. Жаныма шашатын сәуле боп жүреді мен үшін әуре барасың жанасың күлкіңді ғажайып ағылған дем арасында мен сағынған дарашың жанасың қандай анадан туғансың еркем мінезі көркем қандай анадан туғансың еркем Арасында да өзімді бір көрсетіп қояйын. Сәлем баршаңызға.
ет дегенде бет барма демекші, кешкі асымыз да дайын. бешбармақ қазір барлығымыз дастархан басына жайғасып, кешкі асымызды ішетін боламыз. Мінекей бешбармақ дайын. Ас болсын, тамақтанып отырсаңыздар. Апарыңдар етке. Апарыңдар. Сұлу сезімдерден нәр алған, менің үшін жан едің жаралған. Мұнда біздер ет жеп болдық, басудан жуып тастап, енді кішігірім шай жасауға кірістік. Таңшолпан салаттарды салып жатыр, Ағылшинге торттарды мен кішкене көмектесіп жүрмін. Анда ер адамдар футбол қарап отыр, ал келіншектер болса лото ойнап отыр. Қазір шай дайын болғасын шай ішеміз. Қандай анадан туғансың еркем, мінезі көркем. Қандай анадан туғансың еркем, мінезі көркем. Мұнда бізде Ағылшингеміз талқан қосылған чизкейк деп көрсетіп жатыр, таныстырып. Қазір Ағылшингенің алып келген чизкейгімен шай ішеміз. Мен үшін әуре барасың, жанасың. Күлкіңді ғажайып ағылған, дем арасында мен сағынған дарашың, жанасың. Қандай анадан туғансың еркем, мінезі көркем. Қандай Дастарханға тәтті торттар қойылды, салаттар қойылды, дастарханымыз дайын. Қазір шай шығарып, барлығымыз отырып шай ішетін боламыз. Біздің балалар Амина мен Саламат. Мороженое. Десерт мана беру керек. Болды. Оларға мазасы шағылған, алысқа кеткенде жанымды тасыды, ғашығым. Ең сұлу сезімдерден нәр алған, менің үшін жан едің Қандай анадан туғансың еркем, мінезі көркем. Қандай анадан туғансың еркем, мінезі көркем. Ал достар, менің осымен бір күндік влогым тәмам. Менімен бірге болғандарыңызға көп рахмет. Келесі влогта жүздескенше сау болыңыздар.